берем десе де ат басындай, ешкімге бермес едім бақ досындай. Ассалаумағалейкум жерлестерім, әрқайсы бір-бір үйдің патшасындай. Шешендігі Төле би бабасындай, шапшаңдығы молданың шаппасындай. Биіктігі Қазығұрт Қаратаудай, беріктігі отырар қақпасындай. Пейілі Сарағаштың ыстық суы, мінезі Жетісайдың мақтасындай. Көңілі шалқып жатқан Шардарадай, өңірі Түлкібастың бақшасындай. Бірлі берекесі Сайрамның базарындай, бірлігі байдың буған ақшасындай. Келбеті Түркістанның күмбезіндей, орны Ордабасының тақтасындай. Ашуланса арыстың қоймасындай, өкпесі шалдың атым шақшасындай. Созақтан күй шаяннан ән төгілтіп, қуанса құда күткен аптасындай. Ей, аман есен жатсың ба оңтүстігім, 10 баламен шай ішкен отбасындай. Сені көріп елжіреп сала бердім, Самарханның ерген көктасындай. Қазығұрттың басында кеме қалған, ол әулие болмаса неге қалған? Бұл наурыз оңтүстіктен басталғандай, аңыз боп жеткен бізге дерек алуан. Нұх пайғамбар кемесі тоқтағанда, деседі күнменен түн теңеп алған. Кемедегі аңқұс пен жан-жануар ашығып болған дейді қорек арман. Пайғамбар қаққан кезде қаптың түбін, қалыпты 7 түрлі бөлек әрдім. Бәрін қосып қазанда қайнатқанда, зікір етіп Алладан демеу алған. Сол азғандай аспенен бәрі тойып, берекесін дарытқан шебер Аллам. Наурыз көже немесе тілеу көже, деседі содан бері бедел алған. Аңыз ба, ақиқат ба, Алла білер, оңтүстік бірақ содан өнег алған. Демеңдер бұл аңызды қалды ескіріп, жалғасқан әлі күнге ескілік. Наурызда бір ай бойы қазан қайнап жатады, бұл далада әндестіліп. Оңтүстіктің еңбекқор дихандарын қойсаңда қызыл аяқ, жалаң аяқ жар кештіріп. Кетіп бара жатады жұмысына, мешітте жатқан дазан таңдестіліп. Сол кеткеннен мол кетіп оралады, күнін кейіп кеткенде шам кешкіріп. Айлығы шайлығына жетпесе де жатады қонақ көтіп дәмдес қылып. Өйткені табысында береке бар, ауызынан тұрған соң ал естіліп. Берекелі наурызың құтты болсын, жоқтан бар жасап жүрген жан кешті жұрт. Ал бісміллә сөйлейін, қос ішекті домбырам сарнатып мұңлық зарлықты. Айтыстың көшін сүйреген, 70-ке келіп қалыпты, жүрсіндей қара нармықты. 300-дің 300 ақынын сахнаға сүйреп шығарған, сендей ақ болсын әр мықты. Ой, арқасында айтыстың шұғайыптардай кешегі жаманатқа да жал бітті, жамановқа да мал бітті. Мал біткен сайын жаманып, сахараны шулатып, сахнаны шаңғытты. Жүрсін аға қайдасыз, айтайын деп тұрмын дәлдікті. Төлеген аға армысыз,
Сұрайын сізден саулықты, жігіті едің арқаның, ұстанған дәстүр заң мықты. Ой, кешегі ақпан айында, Жетісудың бойында, Жүрсін ағамның тойында, танытпаймыз деп тарлықты. Дәстүрі деп арқаның, әужекең бастап алтауың, ортаға сандық апшығып, көрсетіп едің барлықты. Ой, Жүрсін ағама сый қылып, үйірлеп жылқы мінгізіп, қасқыр ішік кигізіп, төбесін көкке тигізіп, тамсантып едің бар жұртты. Дәстүрін ай деп арқаның, дүйімел сонда даурықты. Ал бүгін келдің Шымкентке, елден елдің несі кем, арасы 10 жас демесең, ерден ердің несі кем, танытам десең нарлықты. Алпысқа бүгін кеп жатыр, сәбиттей сері салмықты. Ал кезегіңді берейін, сақилығыңды көрейін, сақынада бір ақтаршы сәбитке деген сандықты ай. Деп келгенде өнеріңді, білесің таңдайдан жыр төгерімді. Айтыстың арқасында мал бітті деп, ереке білмей отсыз не деріңді. 70-тегі жүкеңе ат мінгізсек, үлгі қып алмайсың ба керегіңді. Ол менің өнердегі ұстазым ғой, өлеңде биіктеткен беделімді. Сен де мендей сәбиттей ұстазыңа көрсетсең қайда қалдың шебер үлгі. Ат мінгізсең кім саған қой деп отыр, 60 жаста ардақтап береріңді. Әйтпесе айтысуға шақырып ап, қол жайып қонағыңа не көрінді ауа. Наурыздың таң атқанда арайланып, үмітпен ертеңге ел қарайданық. Қадірлі Қаратаудың ел аман ба, басына қонып жатқан бақ айналып. Ұлыстың ұлы күні құтты болсын, күнменен түн теңескен шар айналып. Бес берекенің бесігі сенде жатыр, мерекеңе қарасам сәл ойланып. Өлеңнен наурыз көже ұсынсақ деп, алдыңа шығып тұрмыз тағайналып. Жанымның жайып бүгін жапырағын, тарауын тарихыңның сапырамын. Өсиетке тұнып тұр өткен күнің, қасиетке толып тұр атырабың. Әйгілі Әл-Фараби данышпанды, әлдилеп сен өсірдің отырарым. 70 тілде сөйлеген сол бабамның, білеміз шетел барып оқығанын. Кетерінде бір уыс топырақты тұмарғып таққан екен тоқығаным. Дамаскіде дамылдап жатса дағы, ғұламаға таңғалып отырамын.
80 жыл тұмар қылып тағар меді, қасиетті болмаса топырағыңа айтыстың қолым алып енді ескегін, сөзімнен көрсетейін сел көшкенін. Төлегеннің түгендеп мал қорасын, ереке бір түрлекен белдескенің. Салдардың сарқытындай сәбит ақын, білеміз шымғаладай елді өскенін. Қоңырау шалып тойға шақырсаңдар, қоңыраулы көшіңе ермес бедім. Айтысқа емес 60-қа той жасасаң, салты мен Сарыарқаның келмес бедім. Азаматтың көтеріп абыройын, қазанаттың біреуін бермес бедім. Сәби күннен сәбиттің қасын еріп, жұма сайын жүлді алған кербестедің. Алдың көрген аяулы ұстазыңа, алды мен өзің айтшы сен не істедің. Хал сұрамай қонақтан мал сұрасаң, жерге қарап кетпей ме жерлестерің ай. Құдай сізге қолымды жайдырмасын, бай қылса да дәл сіздей бай қылмасын. 60 жасқа шақырсаң ат беремін деп түк білмеген адамдай қайғырмасын. Сәкеңнің мерей тойы болады деп сауын айтып бастадық айдың басын. Ол түгіл өзің кеше осы жерде арнап айтып ашпаппен тойдың басын. Ал бүгін 60 жасты білмеймін деп ағамыз ақыл естен айрылмасын. Не той болып жатқанын білмедің бе? 2 күн мүжігенде қойдың басын ай. 60 деп алып ұштық, айға жуық. Жатырмыз енді жұртты тойға жиып. Ұстазыңа сен өзің не берді деп, отыр ғой өз сөзімді айла қылып. Сіз секілді мыңғырған малым болса, келеден бір үйірді айда бұрып. Сәбит ағам өсиет айтқан маған, өлеңді тастама деп пайда қуып. Содан бері тек өлең қуып жүрмін, көрмеппін малда жиып, қойда жиып. Ей, бұйыртса сыйым бүгін кешке болар, кетпейсің сен де мені сайға жығып. Тапқанасын сұңқардай шашып жейтін, шіркін ай біз секілді қайда жігіт. Қайындай жүлде алсам да осы жолы, байлайын деп отырмын байға зығып ай. Үйірін қысырақтың ей шұрқыратқан, атақты бай емес пең жылқы баққан. Сахынада қолына домбыр ұстап, Сахарада жүргенде мылтық атқан. Дәлсіздей сараңбайды көрген жоқпын, сырты түкті мал үшін үркіп отқан. Ей, ақтық айналымына шығып тұрып, айтыстың тақырыбын ұмытып отқан. Ағаңа ат мінгізем деген сөзді
Айталмай қызыл тілін қырқып отқан, абыздардың тойына келген кезде аузын қу шөппенен сүртіп отқан ай. Астында аспандағы ай табақтың, ұлыстың ұлы күнін тойламақпын. Мен сендей сараңбайды көрмедім деп, баласындай қылдың ау байманаптың. Мыңғырған мал иесі болмасам да, салтымен жүретұғын сай қонақпын. Әз Наурыздың келгенде айтысына, сен менен ат сұрайт деп ойламаппын. Жолынан жығылмайтын жігіт едім, мен қашан дәстүрімнен тайғанаппын. Алпыстағы ағаңа айтыстан соң, мен де бір байғазыңды байламақпын. Басынан Қаратаудың көш келеді, көшкен сайын бір тайлақ бос келеді. Деп жырлаған кешегі қожа берген, жыраудың есімде тұр ес көлеңі. Ал бүгін ауыр күндер артта қалып, керісінше Қаратауға көш келеді. Жұрт білетін бүгінгі жұлдыздардың көбісі осы ауылда өскен еді. Әншілерің Ақбота Сәкендердің кіндігін осы дала кескен еді. Ұлы жібек жолының үлгісімен ұл-қызың ауылыңа көшкен еді. Теңіздерді толтырған өзендердей өркендеп оңтүстіктің өскен елі. Ордабасы жерінде орда тігіп, осы еді Абылайдың көксегені. Бұл деген Шымқаланың шыңғым тұлып, оттары отырардың өшпеген ауа. Еркебұлан салып алып мақамыңа, атүркер ақым болдың атағыңа. Әйгілі Түркістанның түлегі едің, ханның өзі қаймығар қақарыңа. Шыдап қалай сен жүрсің Астанада, шырай кіріп жатқанда бұл шаһарыңа. Талай талант жігіттер елге қайтты, қарасаң айналаң мен қатарыңа. Боз жусанды сағынған бейбарыстай, оралар ойың бар ма отаның ауа. Төке көрмесем де жас күніңді, көрдім бүгін ер болған хас түріңді. Ағама бір байғазы байлаймын деп таныттың аяқ асты достығыңды. Бәсе сондай жігіт едің ғой сен, үйренген бабалардан бәстігуді. Құдайға шүкір әйтеуір шулап жүріп, есіңе зорға салдық дәстүріңді. Қайтадан орнатқандай тайған бақты, мал сұра оңай емес байдан қатты. Рахмет берем деген сөзің үшін көңілім енді қалай жайланбапты. Бұған дейін өтсе де қанша мақын,
есімдері өзіне сай болмапты. Кешегі майлы қожа бабамыз да майлы дегенге май болмапты. Құлыншақ қартайғанша құлыншақ боп, не құнан не жабағы тай болмапты. Сіздің атанаңызға мың рахмет, есіміңді қоярда ойланбапты. Жүрген жерде байғазы төлеп жүрсең, атыңды төлеген деп жай қоймапты. Ағайын енді көрейін, қолдап отса алдағы оңтүстіктегі өрелім. Төлеген ағам сөз айтса, қиқулап сендер дем берсең, оған да жауап беремін. Отанға қашан ораласың, отаныңа оралатын ой бар ма деп Төлеш аға дедің бе маған, не дедің? Отанға оралатындай шетел асып кеткем жоқ, Астанада өз елім. Бірақ қазір көшпеймін, түсіндірейін себебін айту үшін сізге де ойлап көрейін тереңін. Сіз мені көп білмейсіз, мен едім, екі дүниенің есігі, Ертүріктің бесігі, Түркістанның түбінде дүниеге кебедім. Батасы менен шалдардың көзіндей болып, көненің сөзіндей болып төленің. Азаттығымды алғанда, Астанамды салғанда, Молда Мұсаның хатындай сүйінші менен жөнедім. Және де мен жай кеткем жоқ, мақсатпен кеткен өренің. Орталыққа танытып, оңтүстіктің өнерін, орыстанған өлкеге ойқастап кіріп кебедім. Мәделі майлы қожаның, құлыншақтардың кешегі көтерсем деп беделін. 83 дастан қалдырған Нысанбайұлы Нұралы танытсам дебем дерегін. Қолымдағы қос ішек, қос ауызды беренім. Шала қазақтың еліне шалқымасын сүгірдің шалқытып берсем дебедім. Ұлылықтың иісін аңқытып берсем дебедім. Төлеген генералдардың шежірелі күйлерін шертіп берсем дебедім. Екшекпен Елорданың жүрегін екшектің сазымен ертіп берсем дебедім. Абылай жатқан жерде шыққан соң, менің де биік беделім. Шашырап жатқан қазақтың арасына дәнекер болып ішіне жалғастырсам дебедім. Алтай менен Атырау, оңтүстік пен солтүстік құда қылып бір-бірін араластырсам дебедім. Төрт құбылам тең болып, етек жегім кең болып, Саржайлаудың төрінде малдас құрсам дебедім. Есікте жүрген ешкім жоқ, Елорданың ұлы болып жүр бесікте жатқан бөбегім. Мен елімді ұмытпаймын, мен елді ұмытса да мен елім. Туған жер алтын қазығым, мойнымда кеткен көгенім. Мақсатым орындалғасын, көшембе сосын көремін. Өсіп кетсем шеніммен, өліп кетсем кебіммен, туған топырағыма түбінде қайтып келемін ай. Жақсылыққа жарсымын, жамандыққа қарсымын. Асықтай қылсаң ағайын, айнымай түсер алшымын. Сырдариядан бу болып, бұлт қайналып, су болып, тәуелсіз елдің төріне төгіліп түскен тамшымын. Ол жақта жалғыз жүргем жоқ, маңайдың бәрі Шымкент, айтар болсам жан сырым. Аспенен тойды басқарған тең жартысы Шымкенттен асаба менен әншінің. Базарға барсам өз жерлестер, жемісін сатқан балшырын. Құрылыста да Шымкент билеп жүріп билеген бас орданың балшығын. Шопырдың көбі Шымкенттен, қыста қарын тазалап көктемде тартқан қар суын. Ол аз десең ағайын, Алтай Көлгіновтейін, әкімнің өзі Шымкенттен керек болса алшыным.
қысқасын сөздің айтқанда, көзімді ашсам Шымкент, көзімді жұмсам Шымкент, ұйықтап кетсем де оянам әнұранымен шәмшінің айы. Қызылдай, қылыштай қызыл тілді сүйірлеген айтпасақ, адыра қалсын биыл өлең. Шымкенттің жұртындай халық бар ма танылған ыстық, ықылас пейілменен. 30-шы жылдары бұл далаға халықты қойдай қылып үйірлеген, үйірменен жер аударып жіберген Голощекин таутастан небір алыс қиыр деген. Неміс, кәріс, грек пен өзбек, тәжік барлығын әкеп төккен үйірменен. Ақ боранда вагоннан төккен дейді, сол кезде жан қалмапты күйінбеген. Соғыстың жаңа біткен кез емес пе, ол қайбір жетіскен бір заман дейсің. Соғыстан, аштықтан жаңа шыққан қиын кезең. Сонда да біздің халық тарсынбастан қарсы алыпты көп ұлтты мейірменен. Біздің қазақ жан ашып жүрді сонда, босып кеткен халықты жиюменен. Тілдерінде діндерін білмесе де, түсініп қабақтары түйілмеген. Баласының аузынан жырып алып асырап баққан жалғыз сиырменен. Келімсектің мүсіркеп мүсәпірге жапқан дейді, қызының да бешпентін киілмеген. Сол бүгінде сол ұлттар бәрі өсіп өнді, ассамблея дейтұғын ұйымменен. Мінөсі Шымкенттік пейіл деген, мінөсі адамзатты сүю деген ай. Кешегіз ойлап тұрсаң қиялдай бір, бүгінгіз өкінішке зияндай бір. Өзгені жарылқаған біздің қазақ, өз баласын өз ұлын неге солай сүйе алмай жүр. Тәуелсіздік дәуірдің ұландары тауқыметтен көз жасын жия алмай жүр. Біреуі оқыса да жұмыс таппай, біреуі 20 жылдап үй алмай жүр. Біреуі науқасына дәр таппай, біреуі кредитін құя алмай жүр. Осындай қысылтаяң кез болғасын, шетел асып Түркиядай қияңдай жүр. Қарабастың қамымен кетіп қалған әншілер әлі есін жия алмай жүр. Анамның құрсағына сыйған олар бабамның даласына сый алмай жүр. Үкіметтен еш қайыр болмағасын, үлпілдеп жұмсақ болсын ұяң қайбір. Ұлтарақтай жер үшін өлгендердің ұрпақтары қашудан ұялмай жүр ай. Ей, қазақтың баласы саспа бекер, отан саған ойыншық па тастап өтер. Өзге жұртта кім сені жарылқайды, кім сені ата жұрттай асқақ етер. Бұл сенің кіндік қаның тамған жер ғой. Сондықтан шетел асып қашпа бекер. Бұл сенің жет атаңның жатқан жері, сен кетсең кім құранмен ас дәметер. Уақытша қиындыққа мойымаңдар, мұңайып шыланбаңдар жасқа бетер. Ешкімде мәңгілікке туылған жоқ, бай дөтер, патша дөтер, басқа дөтер. Сол кезде сенің күнің тумайды ма, аз қазаққа ақшада аста жетер. Өзге жұртта ұлтан боп күн көргенше, өз еліңде сұлтан боп қашпа бекер. Жусанның исі бәрбір жібермейді, одан келдағы көк байрақты басқа көтер. Мысырды мансұқ қылған бейбарыстай, бәрін тастап ауылға бас тәуекел ай.
тойға қонақтарды жиған дебек, төкеңді төрімдегі мейман дебек. Ал төке осыменен қайрайын, әдеппенен үлкенді сыйлау керек. Елімізде осындай мәселе бар, отанды сүю үшін иман керек. Маған емес, сондықтан әншілерге айт, менің басым отанға сыйған бөлек. Қазақстан көркейіп өсу үшін әркім еңбекпен өз жандарын қинау керек. Отандағы балдарға көшкін демей, шетелдегі қазақты жинау керек. Ай, Еркебұлан айтқаныңды қостау керек, қазақты шартарапқа шашпау керек. Туған жер Мысыр шаһар демейді ме, басқа жаққа қадамды баспау керек. Өзгелерге өнеге болу үшін алдымен өзімізден бастау керек. Мен қалай төріңізде сайрамайын, мен қалай Иран бақтай жайнамайын. Еркебұлан бауырым қасымдағы, мен қалай қылыштайын қайрамайын. Бәйдібек бабамыздың қылышындай, жарқылдасаң бағыңды байламайын. Іргемдегі інімнің біреудің ат үстінде аман жүр айналайын. Арайда арай күн саған қараймын. Егесі болып біз жүрміз ескіден қалған сарайдың. Шымкентке келген күнімді бақыт көгінге балаймын. Құдайдан тілеп амандық, құбыла жаққа қараймын. Сонарда сонар күн саған соғармын. Атамның қалған артында тобықтай болған томармын. Қанша мерет өліп тірілдім, табылып қанша жоғалдым. Арманын айтып алаштың, арланы менде болармын. Алтында алтын күн саған талпындым. Дүрбелең мына дүниеде шағаласынды шарқ ұрдым. Асылдың қалған артында жасыннан қалған жарқылмын. Әуресін алма әлемнің, сәулесін алма салтымның. Аймағым бұзба алаштың, қаймағым бұзба халқымның. Рахмет ақындар.